қуырылған тағамның қандай қаупі бары анықталды қытайлық ғалымдар қуырылған тағамның қауіпті екенін дәлелдеді бәріңізге ассалаумағалейкум сіздермен керек арнасы видеоға лайк басып комментарий қалдырып қоңыраушаны басып қоюларыңызды сұраймыз қуырылған тағам жүрек пен қан тамырлары аурулары мен инсульт қаупін арттырады ғалымдар 562 жүз адам қатысқан 19 тоғыз зерттеудің нәтижелеріне талдау жасады қатысушыларды бақылаудың орташа мерзімі 9 жылдан асты осы уақыт ішінде олардың арасында 36 мұны инфаркт пен немесе инсульт сияқты жүрек қантамыр ауруларына шалдықты зерттеушілер қуырылған тағам мөлшерінің жүрек қантамырлары аурулары жүректің ишемиялық ауруы және жүрек жеткіліксіздігіне тікелей әсер ететінін анықтады аптасына 114 қуырылған тағам қауіпті арттыра түсіретіні белгілі болды бұған дейін қытай австралия және катар ғалымдары тауық жұмыртқаларын үнемі тұтынудың зиянын анықтады сарапшылар 1991 жылдан 2009 жылға дейін жиналған 8545 адамның тамақтану жайлы деректерін талдады күніне бір жұмыртқа жеген адамдарда ауру қаупі 60 пайызға артты әйелдер арасында бұл көрсеткіш ерлерге қарағанда жоғары болған қуырылған жұмыртқаның да өзіндік зияндары бар құрметті көрермендер ал сіз қуырылған тағамдарды көп жейсіз бе төменде жаза кетіңіздер денсаулығыңыз мықты болсын